Түркістан облысындағы COVID-19 инфекциясын анықтауға бейімделген зертханаларда қосымша жаңа аппарат іске қосылды. Енді әр құрылғының сынама алу қуаттылығы 500-ге жетіп отыр. Осылайша облыс аумағындағы 10 зертхананың бір тәулікте 5000 сынама қорытындысын алуға мүмкіндігі бар. Айта кетейік, бір апта ішінде өңірде коронавирус жұқтырған 9 адам тіркеліпті. Соңғы науқастан індет Ресей шекарасынан Қазақстанға өткен кезде анықталған. Жұмыс сапармен көрші елге барған азаматтың қазіргі жағдайы тұрақты, дейді мамандар. Облысы қоғамдық денсаулық басқармасының басшысы Марат Пашимовтың айтуынша, өңірде коронавирус инфекциясының ықтимал белең алу жағдайлары ескеріле отырып, медициналық ұйымдарда 6000-нан астам төсектік орынмен қамту қарастырылған. Көрші елдермен шекаралас Сарағаш пен Мақтарал аудандарында 100 карантиндік стационарлық орындар әзірленіпті. Пандемия бастағаннан бері осы уақытқа дейін Түркістан облысында 3409 адам анықталған. Кеше тәулік бойы Түркістан облысына 2500 тест өткізілген. Ол ішінде бір адам анықталған. Ол адам шекарада өткен адам, біздің Сарағаш ауданы тұрғын, іш сапарымен Ресей Федерациядаға барған. Кеше іш шекарадан өткеннен кейін COVID-19 анықталған. Жағдай тұрақты, ары қарай ем қабылдауда. Бізде облыста 600 инфекционный төсек орын жұмыс жасауда, және 100 қосымша 100 карантинный төсек орын жұмыс жасауда. Ол 80 орындық төсек орынды Сарағаш ауданда, 20 төсек орынды ол Мақтарал ауданда. Осы уақытқа дейін Түркістан облысында жағдай тұрақты. 600 орындықта 2 адам ем қабылдауда, олар жағдай бір қалыпты. Олар ревел аппаратта емес. Түркістан облысында бүкіл медицина мекемелерге дәрі-дәрмек құрал-жабдықтармен толық дайын деп айтуға болады. Өздері білесіздер, ар бізде 40-40-тан аста медицина мекемелері бар. Олар ішінде дәрі-дәрмек 2,5 айға дәрі-дәрмекте жеткілікті. Одан қосымша жекеменшік аптекалар бар. Облыс әкімінің қолдауымен оларда қосымша 2,5 айға дәрі-дәрмекті стабфон жасалған. Өзіміз бойынша денсаулық сақтау басқармасына бүкіл мекелерімге керек дәрі-дәрмекке 2,5 айда 3 айға дейін дәрі-дәрмекті стабфон дайын тұр. Олдарға қажет кезде олда қосымша біз бүкіл медицина мекелерімге таратамыз. Жақында 10 жылжыматы медицина комплексі келді. Тағы 2 медицина комплекс осы аптада келу керек. Келесі аптада бүкіл аудандарға жылжыматы медицина комплексті таратамыз. Бүкіл республикада жасалған 100 медицинский комплекс болса, 12 Түркістан облысына бөлінген. Ол медицинский комплекс ішіне не кіреді? Ол қазір білесіздер, заманауи лаборатория, цифралық рентген, және қосымша стоматология и қосымша лаборатория бар. Жылжымайтын медицина комплекстер не үшін керек? Бізде өздері білесіздер, көп шалқай аудандар бар. Солар ертең бүкіл дисциплинарная бригада отырып, мобильный бригадамен бірге аудандарға бар көмек көрсетуге. Жаңа қосымша 112 жедел жәрдем автоколы тіркелу керек. Бірінші қарашаға дейін 77 келіп, жылдың соңға дейін қосымша 45 келеді. Олар бәрі қосымша жедел жәрдем келетін болса, 96% біздің жедел жәрдем автоколдер жаңартамыз. Қосымша 4 өтек станция қойылған, облыс бойынша 8 өтек станция жұмыс жасауда. Оған қосымша өкпен аппараттар пандемия бастаған кезде 172 болған, қазір осы уақытқа дейін 400-ге дейін қамтамасыз етілген. Оған қосымша 80 хайфлу заманауи шыққан ИВЛ аппараттар бар, многопоточный ИВЛ аппараттар. Олар қосымша 80 аппараттар облыс әкімінің қолдауымен облысқа медицина мекемелерге таратылған.